Тойды бұрын кім жасаған? Кедей той жасамайды ғой. Тойды кім жасаған? Тойды бай жасаған. Бай және той жасаған кезде маған біреу бірдеңе әкеледі деп жасамаған. Ол өзі артылып тартылып жатқаннан кейін, сол өзінің дәулетімен бөлісу үшін той жасаған. Той тәңірдің қазынасы деген не деген? Тәңірдің қазынасы байға келіп отыр, бай сонымен бөлісіп отыр кедеймен. А сен қай жеріңмен той жасайсың? Кредит алып. Кредит, кредит. Қазір осы айтып отыр ғой, көрпеңе қарай көсіл деп отыр. Е, сен не бетімен той жасайсың? Мысалы, баласын тойға, бірінші классқа барған той жасайды, тұсаукесер, не дейді, тоқым қағар, бірдеңе бірдеңе жаңағы жігіт айтпаса, ұқит сұқит, неше түрлі тойлар толып кеткен. Сәрсенбі той, бейсенбі той, жұма той, сенбі, жексенбі онсыз да той. А сонда сен қашан жұмыс істейсің? Экономиканы қалай дамытамыз біз, егер сен әр тойға сен 50 мыңнан апарасың, өзің жалақың алатын 250 мың, 200 мың кредитің бар? Жоқ, ақылға сыймайтын нәрсе ол.